Жалғастырамыз. Чехия Республикасының президенті Милош Земан келер жылы Экспо көрмесінің ашылуына Астанаға келмек. Бүгін осы елдің сыртқы істер министрі Любомир Зоаралик Ақордада Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесіп Ақжолтай жаңалығымен бөлісті. Чех басшысының хатын табыстады. Әңгіме барысында тараптар екі жақты ықпалдастықпен бұған дейін қол жеткізілген уағдаластықтарды іске асыру барысы талқыланды. Президент екі ел арасында достық қатынастар қалыптасқанын атап өтті. Елбасы чех көшбасшысының Қазақстанға 2014 жылғы сапар кезінде екі жақты ынтымақтастықты одан әрі нығайту жөніндегі шаралар белгіленгенін айтты. Мы считаем Чехию важным партнером в Европейском Союзе. Мы наметили новые меры, чтобы улучшить наше сотрудничество, особенно торговое. В конце прошлого века мы прошли одинаковый путь и Казахстан, и Чехия, становление своей независимости, государственности. Сейчас развивается Чехия положительными темпами, несмотря на сложности в Европе. Вы стали членами ЕС, членами НАТО. Біздің елдің басшысы Милош Земан жақын арада сіздің Чехияға сапарыңызды күтіп отыр. Өз кезегінде біздің президент келер жылы Астанаға ат басын бұрып, Экспо көрмесінің ашылуына қатыспақ ниетте.